thank you Русы жғалжи қовекшілері кезлевді яшыған олы әнәве Олександрның әвіне пенжеледен басып қырды. Оларына Украина ерларыны діңілегенлері үйчін қомшылары чақты. Бұндан да ғайры оларының әвінде русларының беген-мегені Украина шығарлары сеслендірілген. Кадрларда көрінгеніне не көре жға ижгаджилері озына айван жалы бара ве қадын ве еркекні аяқларынен дұмпуслей. Бұ кадрларына русларының құлы ве Александр Талипов Крымский Смерш Телеграм каналында яйынлады. Дегеніне не көре омер арқадашларына тек мемурей дава бойынша дегілде, жинаи дава бойынша да қабатлай жақылар. Хосусан русларының лейдері Путинны ақыреттегендері үйчін. Рос ишғалғөлдері Қырым газеттасын Росордосын дискредиттегендеви Санки Дерсын ялан хабер таратқанында қабатлады. экстремизмнен күреш орталығының хадімі Кореневский газеттадағы қырымдықтардың не үшін Украинаға қарсы жиңіпте іştirак етмеуіле мақалесіне қарсы мемуари протокол тұзды. Ялан хабарға байланысты екінші протоколда ішғалғөлдер Қырым газеттасының ишғалетілген Херсон вилайетінде күтлеви тотулмалар бе қырымдықтарға қарсы ішкен жерлер акта Біріккен мемлекеттерінің yanlaгanni бегенмеді. газетаnыn мudiрavi кuружуlaridan biрi сиран Ибрагимовны бұл себептен алуштанын ижгалжы махкемесине чағырдылар. баш муарир бекир мамутны да махкемa этежеклер жеклер. татар ресурс меркезiнiң yo'лl қытырлатаке хотырлатаки аға ага мамут да миллий межис ола Газета Крим це єдина газета, яка продовжує, ну скажімо, працювати в умовах окупації, і а, вона намагається зберігати ідентичність кримсько-татарського народу і намагається надавати таку актуальну інформацію. І дійсно окупантам це не сподобається. І окупанти намагаються робити все, щоб знищити все, що пов'язане зі свободою, пов'язана з кримськими татарами. Эскендер Бариев дегеніне не көре муариетте өткерілген тынтуф мақсус сүргінлікнің сексен елігі арифесінде өткерілді. Бариевнің фықырын же бойлы же жа, руслар қырым татарларға қаршы басқыларына тоқтатмай жақлары ақта месаж бере. Национальный рух татарского народу, він Проходив всі ці процеси і проходять зараз. И но при цьому тому ми вистояли. І ми вистоїмо в майбутньому. І я впевнений в тому, що в майбутньому В Криму не буде ні чекістів, ні їх нащадків, які повторюють той геноцид, який відбувся 80 років тому, і які вони роблять зараз в Україні. 18 sakkiz майс kuнi ij'aжi qovechilar qrim gazetasinin bаsh muarriri bekir ве ve gazetanin бірі Сиран Ибрагимовның ibraгиmovnin eviне басып басыb Газета газетa де келділер. тек ақшам тұтылғанлар евге қайтып олды. сиран ибрагимовна түзилген эки мемурий даба бойынша алуштанын ижгажы махкемесине чағырдылар. бунен берабер о яланган макала баш қаршы протокол Москов чекистлеріне бағышланған абиде еріне қырым татарларынан сой бағышланған хатыра абидесі тіклен ежек. Украина пайтақтының барыш скверінде абиденің үлк ташыны қырым татар қалғының лидері Мустафа Джемелев өй Украина президенті Володимир Зеленский тікледі. Більше немає цього монументу і не буде, як не стане і і цієї системи, що відродилась в Москві та знов пішла війною, Та знов пішла геноцидом на землю нашу землю України. Ми захистимо нашу державу, ми збережемо правду про те, що відбувалося, ми обов'язково забезпечимо справедливість. Світ завжди буде знати, що загрожувало життю, і як життя перемогло. Сой қырым qurbonlariga бағышланған кележектеке мемориал бүгінке qirimdagi вазиетке бақы жақылсақ пек мұйым, деп айта mustafa jamilev Чүнке русификация, kutlivi seferberlik repressiya ve басқылар девам әте. Қырым tatar liderinin дегеніне көре, Русия ярамаданы тамыр xalqdan темізлеп, оны келмешіклерінен толдырмаға istey Инсанларының ажысы ve feryadlari esa ukrainaga dаcчoк Если враховать, сколько было выявлено массовых похований мирных людей до центров тортур в Бучи, Ирпене, Херсонской области и других тимчасово оккупированных территориях после их звільнення нашими воинами, то можно себе уявить, сколько этих центров тортур и похований было бы во всей стране, если бы агрессору удалось оккупировать всю Украину. Мемориалнын ерлешкені барыш сквера есімі вақтын жедір. Буақта Қырымда Украина президенті темседжісі Тамила Ташева білдірді. Әнді 10 еллардан берлі чекеслерге бағышланған Абидей ерінде сой Қырым құрбанларыны аңа жақлар. Власне, чекісти і здійснювали депортацію кримсько-татарського народу, або чекісти в тому числі розстрілювали кримсько-татарську інтелігенцію, і саме тому дійсно цей сквер і це місце вибрані, вибрані символічно для того, щоб фактично декомунізувати повністю територію міста Києва нашої держави і встановити дуже важливий символ для кримськотатарського народу і насправді всього українського. Киевнің меркезінде сойқырым құрбанларына абиде теклеме қайысыны Украина президенті кечкен сіне сойқырымның 79 еллығында бүлдіргенеді. еді. Кечкен афтайсе Украина юқары шурасы бүтін дүниені қырымның ішғалден құртарылмасы үшін да да фаал олмаға ве қырым татар сүргінлігіні сойқырым деп танымаға чағырды. Украинадан ғайра бұқыба қарарны Латвия, Летония ве Канада қабыл етті.